Ерімізде бірінші қыркүйектен халық санағы басталады. Екі айға созылатын науқан осы жолы дәстүрлі және онлайн форматта өтеді. Қазір барлық елді мекендерде дайындық жүргізіліп жатыр. Әсіресе халқы тығыз орналасқан Жетісай ауданында тілші материалында толығырақ. Елімізде осымен үшінші мәрте халық санағы жүргізілуде. Бүгінде ауданда дайындық жұмыстарына кірісіп кеткен жұмысшы топ өкілдері екінші кезеңді қыркүйектің бірінші жұлдызынан бастауды жоспарлап отыр. Сондай-ақ жұмысшы топ өкілдері халық санағы мен оған онлайн қатысу жолдары, заңдылықтар мен талап тәртібі жайында тұрғындарға түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Мынау биылғы 2021 жылғы Қазақстан Республикасының ұлттық халық санағының дайындық және өткізу жұмыстары Жетісай ауданында тиісті деңгейде жүргізіліп жатыр. Бұл халық санағы 10 жыл сайын өткізіледі. Биылғы халық санағының ерекшелігі бұл екі кезеңнен тұрады. Бірінші және екінші кезеңнен және бір тағы айтып кетеді ерекшелігі. Бұл электрондық түрде өтеді планшетпен. Халық санағының бірінші кезеңі Жетісай ауданы бойынша тиісті деңгейде жүргізілді. Қазіргі таңда екінші кезеңнің дайындық жұмыстары жүргізілуде. 2021 жылдың ұлттық санағы екі кезеңге бөлінген. Бірінші кезең дайындық, ал екінші кезеңі негізгі кезең. Жұмыстың нәтижелі болуы үшін ауданда ауқымды дайындық жұмыстары жүргізілуде. Осы орайда статист мамандар тұрғын үйлердің тұрғын жай ретінде пайдаланылатын орын жайлардың тізімін нақтылады. Сол арқылы халық санағының негізгі кезеңінде санақ қызметкерлеріне берілетін жүктеменің нормаға сәйкес нұсқаушылық және есеп учаскелеріне бөлінуін және халық санының тең бөлінуі үшін база құрастырылып отыр. Ауданымызда қазір үгіт насихат жұмыстары бойынша белгілер ілінді. Әр округте біреуден, әр елді мекендерде екеуден, қалада үш жерде ілінді. Бұл да жәндегі бекітілген медиа жоспарымыздың іс шараларының бірі, бұлар ойдағыдай орындалуда. Енді кезекте мынау аудан халқын мынау санақтың аса маңызды екеніне мән беріп, саналы түрде санақтан өтуге бір кісідей атсалысына шақырамыз. Бүгінде ауданда халық жиі жүретін көшелердің бойларымен көп шоғырланатын қоғамдық орындарға үн парақшалар ілінді. Аудан азаматтары тарапынан қойылған сұрақтарға жауап берілді. Сондай-ақ sanakh.gov.kz сайтына жеке сәйкестендіру номерін теріп, санақ парақшаларын толтырып санақтан өтуге болады. Бұл санақтың ерекшелігі әр адам тұрғылықты жеріне қарамастан санақ парақшаларына тіркеліп өте алады. Жетісай ауданынан Айдана Қуанышқызы, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.